Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Сіздерге бүгін пайдалы ботқалар, яғни таңғы аста жейтін пайдалы кашалар туралы айтатын боламын. Оның ішінде қандай пайдалы ботқаларды жеу арқылы біз организмімізді емдеуге көмектесеміз. Мысалы, бауырды тазалау, өтті тазалау, қан тамырларын жақсы жүргізу. Қандай біз жалпы дұрыс тамақтануға көшкен кезде ең бірінші дұрыс таңғы асты іше білуіміз керек. Сол арқылы біз организмімізге таңғы уақытта энергия, күш, қуат жинайтын боламыз. Ағзаңызды емделуін қаласаңыз, денсаулықта мәселе болмас үшін дұрыс тамақтануымыз қажет. Ең бірінші сіздерге айтатын ботқаның рецепті ол сұлы ботқасы. Оның ішіндегі цельнозерновой түрін таңдайсыздар. Оны қалай демдеу керек? Ең бірінші жарты стакан сұлыны термосқа салып, оның үстінен қайнап тұрған 1 стакан суды құясыздар. Оны кешкі уақытта жасап, таңғы уақытқа дейін термостың ішінде қалдырасыздар. Таңғы дейін тұрады. Таңертең соны ашып, ыдысқа салып, үстіне қолдың сары майын саласыздар, немесе құрамы таза, жақсы сары майды саласыздар 1 қасық, немесе оны зәйтүн майымен, немесе зығыр майымен алмастыруға болады. Және үстіне 1 уыс жаңғақтар, дәндер салуға болады, өзіңіздің қалауыңызға қарай. Банан, алма турап салсаңыз болады, және ягоды қоссаңыз болады. Құлпынай, малина, қаражидек деген сияқты. Және творог қоссаңыз болады, және 1 қасық бал салып жесеңіз болады. Бұның құрамында, осы біз жасаған таңғы асымыздың құрамында белок та бар, пайдалы май да бар, клетчатка да бар, углеводтар да бар. Яғни бұл біздің организмімізге таңғы күш қуатты беретін, организмімізге витаминдерді беретін ең пайдалы ботқа болады. Сондықтан күнделікті осылай таңертеңгісін ботқа жеу біздің организмімізге пайдалы екен. Екінші рецепт ол гречка ботқасы, яғни қарақұмық ботқасы. Бұның дайындалуды дәл солай жоғарыдағыдай техникамен дайындайсыздар. Түнде қойып қоясыздар, таңертең жей бересіздер, яғни ешқандай уақыт алмайды. Бұның құрамында белок пен энергияның көзі жоғары. Үшінші каша ол пшенная каша, яғни тары ботқасы. Бұның құрамында амин қышқылдар мен витаминдер өте көп, біздің организмімізге көмек береді. Осы кашаларды қолдану арқылы біз организміміздің жақсы жұмыс жасауына, бауырымыздың тазалауына, өтті ағуына өзіміз қолдан көмек жасай аламыз. Бүгінгі ақпаратым осындай. Каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий бөлімінде өз пікірлеріңізді жаза кетіңіздер.